Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданындамыз. Ақжар елінің ақылшы ақсақалы қадірлі қариясы Айтмұрзаев Пернебек атамызбен және оның шаңырағымен танысатын боламыз. Міне өздері де күтіп тұр екен. Бірге танысайық. Ассаламу алейкум. Уалейкум салам айналайын. Ата, қалайсыздар? Қалай, аман айналайын, жағдайың жақсы ма? Денсаулығың жақсы ма? Қалайсыздар? Е, айналайын, қалай, қиналмай келдің ба? Жақсы, бірден тауып, емін еркін әйтеуір. Рахат келдік енді. Таза ауада, мына ауылдың айналасы да өз ауа райы тамаша екен. Бізде қалада бұндай ауа райы бола бермейді ғой енді. Енді ата, біз асыларына телеарнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келдік. Сізді, отбасыңызды халықпен таныстырайық, халыққа көрсетейік. Үлгетейік деп, рұқсат болса әрине. Аяқтарыңа гүл бітсін. Рахмет. Қане кешке керейік онда. Жүріңдер. Қане жүріңдер. Шай дайындаңдар. Шай дайындаңдар, келіңдер. Шай әкіңдер, қонақ келді үйге. Ал, Алла нәсіп етіп, Нұреке, шаңырағыңызға келіп жеттік. Өзіңіз спорт саласынан талай жылдан бер танимыз ғой. Елге атқарған қызметтеріңізге, жалпы спорттың оңтүстіктегі жетістіктері үшін өздеріңізге азаматтарға алғыс білдіреміз. Енді өзіңізден басқа дәл қазір ешкім тани алмай отырмыз. Атамыздың ерлігін, есімін естіп, танысайық деп келдік. Алдымен осы отбасымен өзіңіз бір таныстырып өтсеңіз бізді. Әкем, шешем, атанам бар. Енді жалпы қазақта айтады ғой, атана бар үй, байлық қазына дейді. Сол жақты мақтан тұтамыз. Әкем Пернебек есімі, Айтмұрзаев Пернебек, үш жердің тұрғылықты тұрғыны, үш жерде соңғы жылдар, 10 жыл үш жердің бейі болды, үлкен ақсақал, мақтан тұтамыз. Одан кейін қасында анам отыр, алты құрсақ көтерген, бір қыз, жағы алты баласы бар. Енді мынау үлкендерімізден жәліп таныстыра берейін, мына жерде үлкен ағамыз Уәлихан деген. Осы үйдің үлкен ағасы, ең үлкен ағамыз, осы жерде Ақжар орта мектебінің мұғалімі, үйінде жеңгеміз де, Зәуре жеңгеміз, екеуі де ұстаз, мұғалім. Одан кейін әпкеміз жалғыз қыз жағы деп атырмыз. Әпкем Шымкентте тұрады, тұрмыс құрған, құдайға шүкір. Ұл қыздары бар, Айжан есімі, жездеміз бүгін келе алмай қалды. Одан кейін мен ортаншылым, одан менен кейінгенім осы жерде қасында отыр. Мектептің ой жағы, осы жерде клуб мәдениет үйінің меңгерушісі, алты баланың әкесі, келін бар бірге. Одан кейінгенім қарашаңырақты осы жерде Анарбек деген төрт бала шағасы бар, осы кемпір шалдың қолында қазіргі уақытта. Енді одан кейінгінім осы жерде мектепте қызмет жасайды, мұғалім олды. Келінде мұғалім үйдегі Жанар деген үш бала шағасы бар, сол мектептің қасында тұрады. Одан кейін ең кішкентайым сол Шымкентте Қыран футбольный клуб бар ғой, футбол клубы. Сол жерде әдіскер жұмыс істейді, келін мұғалім. Екі бала шағасы бар. Жалпы отбасы мұғалімдерден құралған екен ғой. Енді ұстаздар мұғалім, енді отбасы деп айтсақ та болады. Дегенде енді әке-шешеміз айтқанда жар өз
30 жыл сауда мен айналысқан. Енді бұл достарымыз басқа бір кісілермен таныссақ, әкешеміз бар десек, онда бай екесін деп айтады. Бұл енді соған қарағанда атана енді ең қымбат жан ғой енді. Сол сияқты осы жалпы отбасымыз осы жерге келіп әр мерекеде жаңағы өздерінің мерекесі бар, жеке мерекесі бар, жаңағы үйдегі жігіттердің, қыздардың мерекелері бар, аға әпкелеріміз осы жерге жиналамыз, осы жерде бас қосамыз. Құдайға шүкір. Жиындарыңыз өтетін ақордаларыңыз осы жерде. Ақордамыз осы жерде, құдайға шүкір. Ақжар орта мектебі осы бір осыдан бір 10 жыл бұрын үкіметтің республика жаңағы мәжілістерінің депутаттарының қолдауымен осы жерде мектеп салынған тұғын. Сол мектепке осы әр жаңағы абыройлы деген жаңағы кісілердің есімдері беріліп жатты әр сыныпқа. Сол кезде біз енді спортта істегеннен кейін жаңағы ең үлкен деп спорт зал алғанбыз. Қазір осы спорт зал осы мектепте әкемнің атында барлық жарыстар, барлық жаңағы өткізілетін іс-шаралар кезде, одан кейін мектеп бір жыл сабақ біткен кезде сол мектептің жөндеуін, күрделі жөндеуін жабылып, жаңағы әкеміздің атында болғаннан кейін жөндейміз сол елге. Сондай бізге айтып отырады, анау тозып қапты, терезесі сынып қапты деген сияқты. Өзінің жаңағы несі болғаннан кейін жанашып отырады деп бізге айтып отырады. Қызметіңізге Алла берекесін берсін. Талай спортшылардың шығуына септікті тигізіп, басқасында жүруіңізге тілектеспіз. Енді біз өзіңіздей жігітті тәрбиелеп өсіріп осындай дәрежеге жеткізген атамыздан да біраз сұхбат алайық, сұрайық. Енді бұл кісі ауылдың бұйығы, талай ақыл алатын шығар деп шығармыз деп үміттенеміз. Ата, жалпы ауылдың бие деді ғой енді. Жалпы ауылдың бие болу қандай бір жауапкершілік талап етеді? Сіз мысалы ауылдың бие болып тұрғанда қандай бір шаралар атқарылды елде? Енді ауылдың бие деген сөз, осы ауылдың барлық жүктерінің бәрі мойнына түсіп тұрады екен. Ауылда ұрыс керіс болса, ауылда ұрлық болса, жаңа бір балдар мен балдар ерегісіп қалса, сол алдыңа келіп соның әке шешесін шақырып алды ма, балаң қалай, неге балаңды тыймайсың деген мәселелерді айтамыз. Біздің енді жұмысымыз негізі біздің Ақжар елі Шанақ округі деп айтылады ғой енді. Қазығұрт ауданы Шанақ округі Ақжар елді мекеніне осыда 54-тен бері тұрамыз. Негізгі еліміз біздің Көкбұлақ деген жер. Шымкенттің аяғында көңірдек боламыз. Сол жердің Көкбұлақтың барлығы көңірдек өзі, басқа бір ру жоқ. Екі көңірдек. Әйтеуір жұмыс бабыменен ағамыз келген соң артынан бәрімізді келдік. Сол 54-тен бері тұрамыз. Жаман емеспіз, құдай қаласа. Жағдайымыз да жақсы. Бала шағамыздың бар осы жерде оқып, осы жерде бітіріп, институтқа түсіп, институтты бітіріп жұмыс істеп жатқан балдарымыз бар. Жалпы қазақта әйел мен баланың санын айтпайды дейді ғой, бірақ енді өзгеге үлгі болу үшін, қазіргі жастарға үлгі болу үшін сұрайық, қанша бала шаға, немере шөбереңіз бар? Енді Құдай бергені ғой, енді 30 шақты бала шағам бар. Келінім ке, немерем бар. Немерем. Бәрекелді. Шөбере көрдіңіз ба? Шөберем бар. 5 шөберем бар. Бәрекелді. Екенін ұмытып кетіп отырмын. 5 шөберем бар. Құдайдың бергені соларды. Аман болсын, әйтеуір деп отырамыз үйде айналайын. Алла салихалы ұрпақтан берсін, Құдай қаласа. Тілегіміз сол. Құдай бер, осылар аман болып бір жаққа жүріп кететін болса, солар келгенге дейін түні бойы ұйықтамай солардың жолына қарап отырамыз. Ертерек аман есен кешеген, әйтеуір бір неме көрініп қалмаса екен деп, өз шал кемпірдің тірлігі соғы енді.
үйдің берекесін ойлаймыз. Енді олды өсіріп, ұясына жібергеннен кейін, қызды өсіріп, қиясына жібергеннен кейін, осы қариялардың қызығы немере шөбере дейсіз ғой. Шөбере ғой, немере шөбере солардың қызығын көріп. Осы қария болғанда жалпы балаға қатты алаңдай ма екен, немереге қатты алаңдай ма екен? Өзі уақытысында балаға алаңдаған болуымыз керек, немерелі болғаннан кейін көбінесе сол неменеге алаңдайсың. Қаттырақ, иә? Иә, қатты балаңнан көрі. Енді баланың есі кіріп қалды ғой дейсің ғой, немереге алаңдайсың. Ана бір жер ұрынып қала ма екен, бір немені бүлдіріп қояр ма екен. Сол немерең қашан жаңағы барған жерінен аман есен келгенше солардың тілеуін тілеп үйді қарап отырамыз сол. Е құдай әйтеуір аман есен келсе деп. Ауылдың биі болып, ауылдың тірлігін түгел шешіп, енді тек отбасыма қарап отырмын десеңіз. Отбасымызға қарап отырмыз енді, құдай қаласа. Бала балдан тәтті, немере жаннан тәтті дейді. Ал шөбере ше? Шөбере бәрінен де тәтті ғой. Бәрінен де шөбере тәтті. Немеден басып озу? Иә, шөберемнің оның жүрісінің өзі, ақырып келіп күлісінің өзі бір мәртебе. Соған мәз болып қаламыз жаңағы. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Қазіргі немере шөбереңіз осындай бір бейбіт өмірде дүниеге келіп жатыр ғой, Аллаға сан шүкір. Иә. Сіздердің замандарыңыз қандай болды біздің салыстырғанда? Мен 6 жасымда әкемнен қалдым. Алты айлығымда, алты жасымда деп жаңылып отырмын ғой міне. Шешем колхозда бригадир болып жұмыс істеді. Колхоз мақта тереді ғой. Сол мақтаға 10-15 әйел, 20 шақты әйелді үйме-мей, ол кезде көлік жоқ, машина жоқ, үйме-мей қыдырып жұмысқа шыққаны мақта тер деп, мен мақтадан білмеймін, салық сала ма, салмай ма, ол жағын барып әйтеуір ауылда мақта теріп жатады. Апамыз сол мақтаға артына кетсе, үйде мен бір өзім, ағам Шымкентте неде оқиды жаңағы, интернатта жатып оқиды. Мен бір өзімді енді қалдырмайды ғой, ертіп барып мен де сол мақташылардың арасында сол бір жерде отырып алып, ана мақтаны жұлып жерге үйіп қойып отырамын жаңағы. Сондай замандар өтті. Енді қазіргі заман, заман ғой қазір. Не жейім, не ішем, не қиыншылық жоқ осы заманда. Барлығы алдыңда тұр, тек ықыласпенен жұмыс істеу керек болды. Қазіргі заман жақсы заман. Құдай берді. Қанша жасыңызда үйлендіңіз, аға? Есіңізде ма? 26 деймін. Біздің әдемі апамыз жолықтырдыңыз ғой 26 жасыңызда. 26 жасында іздеп жүріп тауып алдым. Қайда таптыңыз? Ода осы жердеке Шанақ деген бөлімше бар мына жақта. Бізде бір 20 км келеді ау шамасы. Сол жердің қызы. Бәрекелді ата, үлкен рахмет әсерлі әңгімеңізге. Енді апа, жалпы ауылдың биінің жары болу, елдің анасы болу ғой енді. Жалпы елдің анасы қандай болу керек? Сол жайлы айтыңызшы бізге. Бұл кісілер өздері екі ақ бала болған, бір жаңа шешеден. Соныменен бір үйде бір семья болып, қанша жыл бірге өмір сүрдік. Кейін балалар өскеннен кейін әлі де әуліміз бір ұшырды, бірге тұрады. Сол кісі енді, ол кісі қайтыс болып кетті, анамыз қайтыс болып кетті, бірақ абысынымыз менен тату-тәтті өмір сүрдік. Сол бізді көрген келіндерімізде жаман емес, әйтеуір өздері өте тату-тәтті. Сол келгеннен жұмыс істедік біз, магазинде істедік. Содан қанша жыл магазинде істеп, осы ел тарады ғой, 94-те. Сол кезде магазиннен шықтық, мен пенсияға шықтым, бұшал жаңа әділкәдір болып істедім деп отырмын, содан кейін жұмыс істеп пенсияға шықтым ол кісі. Сол енді қиын замандар да болды, қаншалықты. Ол кезде қазіргідей емес қой енді. Сонда да қызығы да мол болды, жақсы күндер болды. Осы ұл қыздарды өсіріп бағу оңай емес, бәрін өсіріп жеткізіп, әр келінді орын-орнына қондырып, Аллаға шүкір бәрінің бір-бір отаны, бір-бір үйі бар. Келім кетім өте көп болатын. Ол кісі ол көшедегін шақырып келе беретін. Түн ба, күн ба демей дастархан жайылып тұратын. Қиналдық деп айтқан емеспіз. Түн жарымда наған қонақ деп айтпадық қой. Сол қонақпен Аллаға шүкір әйтеуір қонақтан келіп жатырмыз. Келіндеріміз енді сол тәрбиені алып
жаман емес. Қонақпен бірге құт келеді дейді ғой. Иә. Атамның қонақтарын күтіп арқылы елдің анасы болдым дейсіз ғой. Соны айтыңыз, сол қанша бір кісілер келеді, қанша бір нелер келеді. Жаңағы енді асқаның емес, сасқаның деп айтып барымызды алдына тұтып жүгіріп қанша қызмет жасап тұрғаны кейін жұрттың бәрі сыйлап осы кісіні айтып осы кісінің абыройы ғой енді біздің жаңа қаншама ауқат беріп әйтеуір шығарып салып күліп ойнап жаңа қабағымызды шытпай жүргені кейін бұл кісіге үлкен де келіп жатты кіші де келіп жатты қаланың келіндері қазір енді жалпы үйдің тірлігін үйреніп қалды ғой жалпы енді ауылда қолға түскен келіндеріңізге бұрынғынау тапананға нан жабуды болмаса бидай үйлеуді бірдеңе үйретесіз ба ойбай оның бәрін енді қазір болмаса бәрі осы мынау қалаға кеткен үлкен келіндерімнің өзі осы жерде тандырға нан жауып жаңа бидай көжесін істеп күбіп пісіп құрт май қылып әлі де келіндерім сиыр сауып құрт май қылады күбіп піседі тандырға нан жабады қолдағы ол әлі қаланыңкіне шіле бейімделе қойған жоқ бізден кейін болмаса біз кеткенше сол қонақ сіздердің осы қаладағы ұлдарыңыздың қолына бармауға не себеп болмаса осы ауылдың баяғы тіршілігі ұнай ма жоқ ол қалаға бар үлкен бала да бар дейді енді бірақ мынау елден кеткім келмейді ғой бұл жерге барсаңыз бір баланың үйі былай былай шығу жоқ бұл жерде жаңағы анау үй бар мынау үй бар дегендей ағайын туыс бар әңгіме айтатын апалар жоқ дейсіз ғой әйтеуір жұрттың құдайы тамағы бар басқа да жағдайымыз бар келім кетім бұйырдей болмайды ғой енді кәрелерге болады олар күтпеймін деп жатқан жоқ бірақ бізге осы елдің іші ғой енді ұнайды содан кейін қазір енді қолдағы ұлдарыңыз келініңіз қалай жақсы әле ма қарап отыр ғой әйтеуір бізге жақсы осы бір бала қалды енді қолда басқасының бәрі үй жай өзімен өзі жұмыстарыменен осы балдар қарағаны ғой енді әйтеуір келген кеткенге қабақ шытпайды біздің қандай қонағымыз келсе де құда жекжатымыз келсе де жақсылап тамағын беріп күліп ойнап шығарып салады өзіміз сияқты енді әзір рахмет апа енді сол айналы уәлихан ағамызбен қосқанда 6 ұл 1 қызыңыз бар ғой осы ортадағы еркек ұлыңыздың кішкене әңгімесін тыңдайықшы біздің атамыз бен апамыздың еркесі осы кісі болған сияқты ғой осы жаңа өзім келгеніме 50 жыл болайын деп қалса бұл қыз да 48-ге келіп 50-ге келейін деп отыр ғой тұңғышым болып біздің атамыздың апамыздың бір жақсы қасиеттерін айтыңызшы бізді өсіріп жеткізіп тәрбиелеп әрқайсымыз өз орнымызды тауып оқытып жеткізген осы ата аналарымызға рахмет айтамыз енді бұл кісілердің жақсылығы бізге көп қой әрдайым біздерді ойлайды қайда жүрсек те сыртта болсақ та бізге тек жақсылығымен қамқорлығыменен өзім көбіне әкемді өзіме жақын еркелеймін жақын тартамын өйткені бір бала бес қалған балам бір бөлек жаңағы бір қызым бір бөлек деп әрдайым еркелетіп әрдайым менің сөзімді сөйлеп оқуға түскенде де сыртқа шыққанда да әрдайым мені қасына алып жүретін бес баланың әпкесі болу қаншалықты қиын немесе оңай бес баланың әпкесі болу деген қаншалықты қиын десеңіз көбірек салмақ түсетін сияқты өйткені осыларды сыртта жүрсем де өзімнің отбасым бар өзімнің тіршілігім бар жұмысым бар дегендей сонда осыларды ойлап тұрамын біреуі жаңағы бір неден қандай жағдай болса да әйтеуір кішкене тыныш болса екен осылардың өмірлері жақсы болса екен ешқандай қиындық болмаса екен деп әйтеуір жаңағы семьяларында барлығында жақсы болса екен жоғары бір жерден биіктерден көрінсе екен деп іштей де құдайдан тілеп те сұрап та аман болса екен деп қыз тілеулес дейді ғой сіздің тілектес болғаныңыздың өзі бұл кісілерге бақыт қой енді төрінде бұл кісілердің де ойында жүрегінде жүре беріңіз рахмет уәлихан аға біздің жаңағы пернебек атамыздың сізге үйреткен жақсы тұстарын айтыңызшы сіз әкеден не үйрендіңіз адам балалық шағында қателіктер болады ғой сол қателіктердің барлығына дұрыс баға беріп отырған осы кісілер болады
Бірінші Құдайдың арқасында және екінші осы кісілердің арқасында мен өте жақсы тәрбиелі болдым деп айта алсам болады. Себебі мен оқытты, үйлі қылды, жайлы қылды. Қазір өз отбасым бар. Өзімнің отбасымда екі қыз, екі ұлым бар. Сол кісілерді, сол ұл-қыздарымды тәрбиелеп өсіріп отырмын. Менің айтарым, әр уақытта болса да осы Пердеш көкем мен Хадиша жеңешемдей адам болса деймін. Себебі бұл кісілердің тәрбиелері өте мол, көпті көрген. Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданындамыз. Ақжар елінің ақылшы ақсақалы қадірлі қариясы Айтмұрзаев Пернебек атамызбен және оның шаңырағымен танысатын боламыз. Міне өздері де күтіп тұр екен. Бірге танысайық. Ассалаумағалейкум. Ой, алейкум айналайын. Ой. Ата, қалайсыздар? Қалай, аман алайын, жағдайың жақсы ма? Денсаулығың жақсы ма? Қалайсыздар? Е, айналайын, қалай, қиналмай келдің ба? Жақсы, бірден тауып, емін еркін айтыр. Рахат келдік енді. Таза ауада, мына ауылдың айналасы да өз ауа райы тамаша екен. Бізде қалада бұндай ауа райы бола бермейді ғой енді. Енді ата, біз асыларына телеарнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келдік. Сізді, отбасыңызды халықпен таныстырайық, халыққа көрсетейік. Үлгетейік деп рұқсат болса әрине. Аяқтарыңа гүл бітсін. Рахмет. Қаны кешке керек онда. Қазір жүріңдер. Қаны жүріңдер кешке керек. Шай дайындаңдар, келіңдер. Шай әкеңдер, қонақ келді үйге. Ал Алла нәсіп етіп, Нұреке шаңырағыңызға келіп жеттік. Өзіңізді спорт саласынан талай жылдан бері танимыз ғой. Елге атқарған қызметтеріңізге, жалпы спорттың оңтүстіктегі жетістіктері үшін өздеріңізге азаматтарға алғыс білдіреміз. Енді өзіңізден басқа дәл қазір ешкім тани алмай отырмыз. Атамыздың ерлігін, есімін естіп танысайық деп келдік. Алдымен осы отбасымен өзіңіз бір таныстырып өтсеңіз бізді. Әкем, шешем, атанам бар. Енді жалпы қазақта айтады ғой, атана бар үй байлық қазына дейді. Сол сияқты мақтан тұтамыз. Әкем Пернебек есімі, Айтмұрзаев Пернебек, үш жердің тұрғылықты тұрғыны, үш жерде соңғы жылдар 10 жыл үш жердің биі болды.